mana kitapta okudum. Spor takırımda kitaplar mağan onaydı. Mana ertegiler kitabı bunu da okudum. Mana ne degen köp kitaplar? A ülpülük. Asqar aga. Ya ya. Mana kitaplardın bärin rasmen de özünüz okup çıktınız ba? Енді бәрін емес, жартысынан көбін оқыдым. Осы кітаптарды саған алып келдім. Жылы яңа барып бауырларыммен бірге оқып шығарсың. Рахмет, рахмет, Асқар аға. Бізге қазір экология тақырыбы қатты ұнап жүр. Сол бойынша ұсыныстар, газет, журнал, кітап болса, айта жүресіз ғой, иә? Құп болады. Үлпілдек Жаңғақбайқызы, тағы қандай тапсырмаларыңыз бар? Бәрін орындауға дайынмын. Келіңіз одан да кітаптар туралы балақаларға айтып берейік. Солай ма достар? Жағдайларың жақсы ма? Көңіл күйлерің қалай? Балапан лайв бағдарламасы басталғанда әрине көңіл күйде көтеріңкі болады. Оған мен 100% сенімдімін. Қалдарың қалай біздің сүйікті әдемі ақылды томпиған ерке достарымыз? Арнамыздан алыстамаңдар жарайма? Иә, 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 біздің баланс нөміріміз міне экранның төменгі жағына берілді. 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Байланысқа шығып, сұрақтарға жауап беріп, сыйлық ұтып алыңдар, достар. Достар, үлпілдек, бүгін 2 сәуір халықаралық балалар кітабының күні екен. Осы рухани қазынаның бала өмірінде алатын орны ерекше. Оның ішіндегі шығарма, суреттердің маңызы зор. Бұл күн әлемге танымал ертегі жазушысы Ган Кристиан Андерсонның туған күніне орай ойластырылды. 1967 жылдан бері әлем балалары осы күнді атап өтеді екен. Бір-біріне кітап сыйлайды, сүйікті ертегісін талқылайды екен. Ал, үлпілдек айналайын, сенің сүйікті кітабың немесе ертегің қандай? Ой, Асқар аға, сіз де сұрағыңыз ғой. Менің жақсы көретін ертегілерім өте көп. Солай ма? Иә, мысалы, мақтаңыз мен тиін, тау көтерген тау тиін деген бар. А, солай ма? Жеті тиін деген де бар. Ой, айта берсеміз өте көп қой Асқар аға. Тиінгіл әжемнің ертегілері керемет қой шіркін. Айттым ғой, осы сенің атаң мен әжең адамдармен тығыз араласқан. Тіпті айтқан ертегілерде біздікіне қатты ұқсас. Ендеше бізге дәл қазір хабарласқан бірінші көрерменді байланысқа қосайық, иә? Қосайық. Алло. Алло. Сәлем, досым. Сәлем, сәлем. Сен байланыстасың, дауысыңды шығарып сөйлей ғой. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Есімің кім, досым? Сұлтан. Сұлтан, қай өңірден хабарласып отырсың? Семей. Семей өңірі. Жақсы көңіл күй, жақсы ма? Өте жақсы. Сұлтан, нешінші сыныпта оқисың? Сұлтан, біздің үлпілдек нешінші сыныпта оқисың дейді саған? 4. Ой, Сұлтан, тамаша. Ал, енді сен жақсы көретін ертегі кітаптарың бар ма? Бар. Қандай, бізге айтып берсең, бізбен бөліссең? Иә. Алдар көсе. Алдар көсе. Тамаша, одан бөлек мүмкін тоққан кітаптар. Немесе, атанан айтып берген ертегілер бар шығар. Ата жең. Қасқыр мен қоян деген ертегі бар. Жақсы, тамаша. Ал олай болса, сұраққа көшейік. Дайынсың ба? Әрине, дайынмын. Ал мұқияттың да. Арыстанның төлін қалай атаймыз? Мінекей. Осындай сұрақтан біз бастадық. Беске дейін санаймыз. Кеттік. 1, 2. 3, 4, 5. Ал, Сұлтан, олай болса, жауабыңды бізге айта ғой. Арыстанның төлі дейсіз бе? Иә, арыстанның төлі. Алан. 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 Жоқ, өкінішке қарай алан емес. Дегенмен, сен жауабың жақын болды. Көңіл күйің түспесін, кімге сәлем жолдайсың? Отбасыма. Жақсы, тамаша. Ал, хабарласқаныңға көп-көп рахмет. Біз келесі досымызды байланысқа қосайық. Қосайық. Алло, досым, сәлем. Сәлем, сәлем. Алло. Сәлем. Сәлем, досым, есімің кім? Бибарыс.
Бейбарыс, теледидардың дауысын сәл басып қойы, жарай ма? Бейбарыс. Бейбарыс. Ал. Дауысын баса қой теледидардың. Дауысын баса қой теледидардың. Баспайдым. Ай, жарайсың. Ал, Бейбарыс, бүгін халықаралық балалар кітабының күні екен. Сенің сүйікті кітабың, сүйікті авторларың бар ма? Сүйікті ертегілерің ше? Жоқ. Кітап оқымайсың, мен мүлдем. Ертегі жақсы көрмейсің бе? Кітап оқимын ғой. Иә, қандай кітаптар оқисың? Ертегі. Ал, енді қандай ертегі? Ол ертегілерде қандай кейіпкерлері бар? Жан-жануарлар туралы. Жан-жануарлар туралы ертегі ғой, а? Жарайды, енді есіңе түскеннен кейін бізге хабарласып айта қоярсың. Ал, енді Бейбарыс, ол жан-жануарлар туралы ертегіде біздің үлпілдек бар ма? Біздің тиім бар ма? Я? Жоқ. Тиімдер. Жоқ па? Жарайды, үлпілдек. Оған көңіл күйің түспесін, жарай ма? Ал, Бейбарыс, сұраққа жауап берейік, а? Я. Мұқият, тыңдай ғой. Арыстанның төлі қалай аталады? Ал, бізге осы сұраққа жауап бере ғой. Ойлануға 5 секунд уақытың бар, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал, Бейбарыс. Абдан. Абдан дейді. Енді дұрыс сұрақ айтсақ, Абадан. Жарай, жақсы, тамаша. Керемет, бірінші сұраққа қиналмай жауап бердің. Бірден екінші сұраққа көшейік. Дайынсың ба? Көрейік, Асқараға. Әлемдегі ең кішкентай құс қалай аталады? Ал, ойлануға... Калибри, бәрекелді, жарайсың, Бейбарыс, бүгінгі эфиріміздің жеңімпазы атадың, сені шын жүректен құттықтаймыз. Жарайсың, кімге сәлем жолдайсың? Отбасына. Бәрекелді, сенің отбасына бізде сәлем жолдаймыз. Рахмет хабарласқаныңа. Ал, үлпілдік, бүгін мен тағы тұтып қалдым. Қандай қиын сұрақ дайындасамда біздің балалар еш қиналмай жауап береді. Ертең одан қиын сұрақтар дайындап келетін сияқтың мен. Бәрі бір жинеміз, Асқараға біз. Солай ма? Ертең көреміз енді. Ал қазір, үлпілдек, балалар әлемдегі соңғы жаңалықтарға зер салайық. Я, олай болса, эфирде Балапан Ньюс айдары. Самұрық Бала Кап. Осындай атаумен ауыл балалар арасындағы шайбалы хоккей командалар арасында турнир өтті. Аймақтардан келген жас өрендер 3 күн бойы мұз айдынында сайысқа түсті. Барлығы 24 құрамадан құралған жарысқа 300 бала қатысты. Көпшілігі республикалық ойынға бірінші рет қатысып, Астанамызға алғаш рет қонақ болды. Жақында экономика лицейінің бірінші сынып оқушылары ұлттық музейге барып, тарихымызбен, жәдігерлерімізбен танысты. Наурыз тойына қатысты қызық деректерге қанық болып, ұлттық ойындарымызды ойнап көрді. Оларға бестемше, ләңгі тоғыз құмалақ ойындары қатты ұнады. Ал, үлпілдек. Ал? Есіңізден нешінен шық кеткен жоқ па? Не шық бітті? Ештеңе шықпады? Еді, біздің балаларға осы аптада не оқып жатқанын айта ғой. Достар, тағы да естеріңізге саламыз. Біз осы аптада ақын Мағжан Жұмабаевтың шығармаларын оқып түсінуге, жаттауға тапсырмалдық, солай ғой. Осы орайда Асқараға бізге ақын бабамыз туралы ақпарат айтып кетсеңіз. Жақсы, ал бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, білдік, соны байланысқа қосайық. Алло. Алло, сәлем, досым. Досым, сәлем. Алло. Алло, ассалаумалейкум, Асқараға қалайсыздар? Уағалейкум, ассалам. Есімің кім? Есімім Әкімжан болады. Әкімжан, қай өңірден хабарласып отырсың? Қызылорда қаласынан хабарласып. Керемет, Қызылорда қаласында ауа райы қалай, күн жылынды ма, ысыды ма жалпы? Ауа райы өте тамаша, жалпы күн ыстықтау шамалы. Тамаша, сендерге қызыға қараймыз, я, үлпілдек, астына сәл салқындау біздер. Ал, Әкімжан, бүгін балалар кітаптар күні екен, кітап оқисың ба жалпы? Жалпы арасында оқып қойым, бұлай көп оқымаймын. Енді көп оқымасаң да қандай кітаптарды оқисың? Сүйікті ертегің, сүйікті кейіпкерің бар ма? Сүйікті кейіпкерлер бар, я, бұлай. Кім сүйікті кейіпкерің?
Қазіргі таңда арасына көріп қойым. Қошқар мен теке. Қошқар мен теке. Тамаша. Ал ендеше Әкімжан, кітап оқуды өзіңе ермек қыл, жарай ма? Міндетті түрде кітапты оқысаң, зейінің ашылады, жан жақты боласың. Солай ғой әлпілдек. Біздің тілде кітапты өте көп оқиды. Ал Әкімжан, сұраққа жауап береміз бе? Жақсы. Ал мұқият тыңда. Ақ аюлар мекен ететін жер қалай аталады? Ал ойлануға 5 секунд уақытың бар. 1, 2, 3, 4, 5. Әкімжан, жауабыңды айта ғой, нұсқаң бар ма? Ақ аюлар қай жерде мекендейді? Иә. Yeah. Өте оңай сұрақ сияқты. Өте оңай сұрақ, еш қиындығы жоқ негізі. Ал ойланатын уақыт өтіп кетті. Әкімжан, жауабыңды нұсқаңда айта ғой. Болмаса ойланып кейін хабарлас бізге. Жауап бар ма? Әкімжан? Солтүстік. Солтүстік. Солтүстік не? Қай жақ? Солтүстік енді... Солтүстік бөлігі көп әлемнің. Иә. Жақсы, сен ойланып бізге кейін хабарлас, жарай ма? Ал Үлпілдек, біздің байланыс нөмірімізді айта ғой. Біздің байланыс нөміріміз 79-77-71. 79-77-72. Ал Астана қаласының коды 8-71-72. Ал енді Асқар аға? Елпілдек. Бізге Мағжан Жұмабаев атамыз туралы ақпарат айтып берем деп едіңіз ғой. Жақсы, міндетті түрде айтып берейін. Иә, Мағжан Жұмабаев 1893 жылы солтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Алаш қозғалысының қайраткері, шығыс ақындарының дастандарын жаттап өскен. Мен жастарға сенемін, қазақ тілі, бесік жыры сынды өлеңдері мен батыр баян, оқ жетпестің қиянында сынды поэмалары оқырманға жақсы таныс. Асқар аға, қалай ойлайсыз? Осы аптада көрермендер тапсырманы белсенді орындар мекен, а? Әрине, оған менің еш күмәнім жоқ. Себебі біздің балақайлар талапты, дарынды, өлеңді де жаттайды, поэмадан түсінгендерін де бізге айтып береді. Сондықтан осы жолы біздің балалар белсенді болады деген сенімдемін. Ең үздігі біздің Біл Бала брендінің кітабына ие болады. Ендеше Асқар аға, не тұрыс? Қазір алғаш боп бізге жолдаған видеоны көрейік. Жақсы, көрейік. Сәлем, достар, менің атым Ерлан Қызару. Мен Атырау қаласы нөмір 39 орта мектеп 4 асырымында оқимын. Мен сіздерге Мағжан Жұмабаевтың түс деген өлеңін оқып беремін. Жарық сәуле айды күнді көрмеймін, жарты өлік толық өмір сүрмеймін. Қуанышым азат жүрген халықтың не істеп, не дегенін білмеймін. Қор болды ғой қалың қайрат есіл күш, абатындай қылдан келер қандай іс, екі тілі биік көзді жалған жұмамын, амал қанша жұбанышым жалғыз түс. Достар, міндетті түрде белсенді болыңдар. Ал біздің студиямызға жас өрен спортшы Нұрасыл келді. Қалың қалай, Нұрасыл, қош келдің студияға. Жақсы. Көңіл күй жақсы ма? Иә. Ал енді Үлпілдек, сенің Нұрасылдың киім үлгісіне көз түсіп отқан сияқты. Иә, көзім түсіп тұр сол. Қандай спорттың түрімен айналысады екен? Күрес пе, дзюдо ма? Ал айта ғой, қандай спорт түрімен айналысасың? Тэквондо. Тэквондо. Жалпы күрес пен киімдері ұқсас сияқты, иә? Ұқсас сияқты, иә. Жоқ. Ұқсамай ма? Ерекшелігі неде? Ерекшелігі біз аяқпен тебеміз. Тэквондода аяқпен. Сонда тэквондо деген ол қандай спорт? Ол аяқпен тебетін спорт. Яғни қолды мүлдем қолданбайсыңдар ғой, иә? Жақсы. Ал енді дәл қазір алдымен сен жайында сюжет көрейік, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз, иә? Нұрасыл Құдайбергенов 8 жаста, нөмірі 76 орта мектептің оқушысы. Тайквондо спортынан жасыл белбеу иегері. Олимпиадада көк туымыз желбіретіп, әнұранымызды шырқату басты арманы. Сүйікті пәні математика. Достар, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студияда жас спортшы Нұрасыл Құдайбергенов. Нұрасыл, енді бұл спорт түрімен айналысып жүргеніңе қанша болды? 2,5 жыл. Тамаша, 2,5 жылдың ішінде жасыл белбеу алдың, иә?
Ал ең бірінші деңгейдегі белбеу қандай? Қандай түсі? Ақ болды. Ақ, одан кейін? Сары. Сары, сарыдан кейін жасыл ма? Жоқ. Сарыдан кейін қандай? Жасыл сары. А, жасыл сары. Мм, тамаша. Ал ең жоғарғы деңгейі ол? Қара. Қара. Қара? Тамаша. Ол қай кезде алынады? Қашан жетейін деп отырсың енді жалпы? Бір 5 жылдан кейін ба? Әлде бір жылдан кейін ба? Жақын уақытта алуға болады. 5 жылдан кейін, иә? Енді ол үлкен еңбекті уақыт талап етеді, бұл деген оңай емес. Нұрасыл, қазір сенде қандай белдік? Ең жоғарғысы? Жасыл белдік дейсің бе? Енді осы күнге дейін қандай жарыстарға қатыстың? Бізді немен қуантасың? Республиканский турнирге қатысқан үлкен жарыстарға қатыстым. Жақсы, тамаша. Ал енді ол республикалық жарыстардан қандай орын алдың? Республиканский бірінші, екінші орын алдым. Тамаша, енді көріп тұрғанындай осындай үлпілдек қара медаль алып келіпті біздің Нұрасыл. Ауыр ма бұл медальдар? Енді ауыр сияқты көтеріп көресің. Менің ойныма салып көріңізші. Салып көрейік. Сен де біздің Нұрасыл сияқты чемпион боларсың. Ал қалай екен, ауыр ма екен? Күшті екен, е? Ой, қандай күшті сезім. Иә, енді бұл... Өзімді чемпион сезім кеттім ғой. Нұрасыл, айтшы, сенің ойныңа осындай тағып, жеңіске жеткен кезде, әнұранымыз ойнап жатқан кезде, қандай сезімде боласың? Бізде әнұран болған кезінде біз қолымызды жүрекке қоямыз да, бәр ел көріп отырған оқсап, өзім қобалжисың ғой, иә? Тамаша, керемет. Енді мақтаныш сезімінде болады ғой сенде. Қандай мемлекеттерге бардың осы күнге дейін? Шымкент, Түркістан. Шымкент қаласына, Түркістан қаласына. Ал шетелге бардың ба? Жоқ, әлі бардым. Әзірге барған жоқсың ғой, иә? Енді міндетті түрде болашақта үлкен жарыстарға барып, биік шыңды бағындырып, әлемді аралайсың деген үміттеміз, иә? Саған соған тілекшіміз. Ал үлпілдек сұрағым бар, Матаға. Иә, сұрағым бар. Нұрасыл, бүгін халықаралық балалар кітап күні екен. Сенің сүйікті кітабың қандай? Ол жерде не жазылған, жалпы не туралы ертегілер оқығанды ұнатасың? Мінекей осындай сұрақ қойған үлпілдік. Патша Томирис. Томирис патша? Мен ол туралы естігемін, Асқараға. Естідің ба, оқыдың ба? Естідім. Ал енді ол ертегіде не жазылған? Не жазылған? Ол туралы бірінші қазаққа, ойбай, Томирис өзім бірінші атқа мініп көріпті. А екінші, біз Қазақстан, Томирис Қазақстан жерімізді қорғаған. Яғни батыр Томирис жайындағы кітап қой. Иә. Жарайсың. Ал үлпілдек, өзінің тұрақты сұрағыңды қоя ғой. Менің тұрақты сұрағым, Нұрасыл, сен өскенде кім болуды армандайсың? Өрт сөндіруші. Солай ма? Керемет, тамаша. Енді өрт сөндіруші болам деп неге шештің? Қайдан келді ол арман? Папаның... Яғни әкең де өрт сөндіруші ғой, иә? Яғни әкемнің ізін басам, мен де батыр өрт сөндіруші болам деген арманың ғой, иә? Жақсы, арманыңа тілектеспіз, ол арманың міндетті түрде орындалсын. Иә? Ал достар, біздің байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Бізге хабарласып, сұрақ қойсаңдар болады. Және ойларыңмен бөлісіңдер міндетті түрде. Бүгін халықаралық балалар кітап күні екен. Ал естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде тэквондодан чемпион, жас чемпион Нұрасыл келіп отыр. Ал енді Нұрасыл, студияға келген қонақтар міндетті түрде өз өнерлерін көрсетеді. Сен өзіңмен бірге мінекей тэквондодан дайындалатын құралыңды алып келіпсің. Бізге бір-екі қимыл көрсетсең, иә? Дайынсың ба? Иә. Ал үлпілдек те көрсін. Мен де қарастырайын. Аяқ киіміңді осы жерде шеше ғой. Ал, олай болса, қалай ұстайын? Осылай ұстайын ғой, иә? Қай қолыммен ұстайын? Оң, сол? Оң қолыммен ұстайын. Нұрасыл, байқамай, Асқараған түйіп кетіп жүрме, абайлы. Ал, иә. Вау, керемет. Тады. Енді, бұлай ұстайын ба? Бұлай ұстайын. Асқараға, алып тұрыңыз. Бұлай. Бұлай ұстайын, иә? Ал, бір, екі. Асқараға құлап қалып тамаша, керемет.
Үлпірдек, сен теуіп көресің бе? Көрейін бе? Ал, теуіп көрші ал. Мен бірақ қорқып тұрым. Ал, бас пен теуіп көрейші. Бас пен теп ал. Ал, кеттік, жақын тұрыңыз. Ал, дақын тұрмын. Ал, бір, екі, үш. Ай, басы. Байламайсың бұл, бас пен тебетін дүние емес қой. Аяқ пен тебі көрек қой бұны. Ал, тамаша. Мен теуіп көрейші. Аха, салып ұстап көр. Ал, қалай тебі көрек бұны? Айналу көрек қой, я? Осылай ғой. Тамаша, керемет. Көп-көп рахмет, Нұрасыл, жарайсың. Ендеше ойын ойнаймыз ба? Иә. Дайынсың ба? Ал, енді ойынның шартын түсіндірейін. Әр қайсымызға бір-бір шардан беріледі. Мінекей, сенікі сары болсын, менікі көк болсын, иә? Енді үштен лақтырамыз. Кім көбірек ұпай жинайды, сол жеңімпаз. Дайынсың ба? Ал, бірінші мен бастайын, иә? Ал, бір, екі, үш. Өкінішке қарай жоқ, мен тигізбедім. Енді Нұрасыл, сен көр. Бір, екі, үш. Абайла, жақсылап, дәлдеп. Ал, олай болса, енді мен лақтырып көрейін. Бір, мен мына жақтан тұрайын, мына жақтан ыңғайлы болады сияқты. Бір, екі, үш. Мен де тигізе алмадым. Ал, енді бір, екі, үш. Үш. Тамаша. Өкінішке қарай әлі екеуміз де тигізбедік. Енді соңғы мүмкіндіктен қалды, иә? Бір, екі, үш. Мен де тигізе алмадым, енді сен де көр. Бір, екі, үш. Тигізе алмады екеуміз. Ал, енді тағы бір-бір мүмкіндік болсын, иә? Сәл жақынырақ тұрайық. Ал, бір, екі, үш. Мен тигізе алмадым. Енді сен ақырындап лақтырсаң. Бір, екі, үш. Тамаша! Нұрасыл бізде 70 ұпайды бірден алды. Керемет. Шапалақтап қойық. Жарайсың, Нұрасыл, бес тәкел. Енді студиямызға келіп, өнер көрсеткен үшін көп-көп рахмет, Нұрасыл. Енді сені болашақта олимпиада төрінен көрейік. Мінекей, мына диплом саған. Ала ғой. Уақытыңды бөліп келгеніңе көп-көп рахмет. Енді спортзалға біздің үлпілдекті де шақыр, иә? Ол да дайындалсын. Мінекей. Ал, көп-көп рахмет. Сау бола ғой. Иә, медальдеріңді де ұмытпа. Ұмытпа? Иә, достар, біздің байланыс нөміріміз 797771 Астана қаласының коды 871-72 және бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар. Байланысқа қосайық. Алло? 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 Сәлем, досым. Есімің, досым? Есімің кім? Медина. Медина. Тамаша, қай өңірден хабарласып тұрсың? Өскемен. Өскемен. Медина, бүгін халықаралық балалар кітаптар күні екен. Сен кітап оқисың ба? Қандай ертегілерді білесің? Я? Медина? Сұрағымыз естілді ме саған? Медина? Алло! Алло! Қандай ертегілерді білесің, Медина? Алло, Медина! Я, байланыс үзіліп кеткен сияқты, дегенмен Медина бізге тағы хабарласады деген ойдамыз. Достар, ал үлпілдек... Ал, байланыста тағы досымыз бар мекен, Асқар аға? Ау. Аға, байланыста досымыз жоқ сияқты, я? Аға. Ал, олай болса, балалар, біздің байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Байланысқа шығып, сұрақтарға жауап беріп, сыйлықтарымызды ұтып алыңдар. Ал, енді Асқар аға, мен сізге көп заттар алып келдім. Қазір көрсетейін, е? Асқар аға дейім. Ау. Алып шығыңызшы столдың астынан. Шелдің астында тұр, әне. Жақсы, алып шығайын. Әне, әне, аға. Абайлап алып шығыңыз. Ал. Төгіп алмаңыз. Мә, саған не істейміз үрпілдей? Қазір қызық болады. Бәрін алып шығыңыз, алып шығыңыз. Және мұнажды бос тақандар жатыр, е? Е-е-е, оны да шығарыңыз. Жақсы. Ал, енді, Асқар аға? Енді, бұны не істеймін? Мен өте қызықты тәжірибе ойлап таптым. Аха. Соны сізге көрсеткім келіп тұр. Ал, көрейік. Мен сізге айтып тұрам, сіз маған көмектесіп жасап тұрыңыз, жарай ма? Жақсы, жарай.
Aha, al, жақсы, орындай, не істеу керек? Міне, алдыңыз да, 6 стакан тұр. Аха. Үшеуіне бояу қосылған. Аха. Ал үшеуі бос тұр, я? Я. Көріп тұрсыз ғой. Енді араластырып қойып қойыңыз. Я, енді араластырып қойдым жалпы. Кезек-кезек, я? Кезек-кезек, бір бос, бір боялған су қосылғаны. Я. Енді ана бүктелген малықтарды көріп тұрсыз ғой? Я, көріп тұрмын. Соларды алып, бәріне ұзыннан салып шығыңыз. Аха, бүйтіп салдым. Салып шығасыз. Қазір сиқыр шығады деп үміттеніп тұрмын. Ал енді сен... Аха, сіз сияқты ұятқа қалмасам болар еді. Соңша дайындалып келгенде. Қазір көреміз енді оны. Ал, көрейік. Ал, жақсы. Ал. Үлпілдек, сенің қазір... Менің алғашқы дайындап алып келген тәжірибем. Қазір сәл шыға ма, шықпай ма, көрейік енді оны. Сіз дұрыстап жасаңыз, Асқар аға. Мен енді барынша сен айтқанындай істеп жатырмын. Ал. Аха. Ал енді мына... Не істедіңіз? Салдым, ештеңе өзгере жатқан жоқ, Үлпілдек. Асқар аға деймін, бояулар жоғары көтерілу керек болған. Енді бояулар... Сіз өзіңіз әдейі маған қастандық жасап тұрсыз ау деймін. Енді мен бүгін атылып қалдым ғой, көрдің бе, Үлпілдек? Әдейі бүгін сенің тәжірибең шықпасын деп, сен ұятқа қалсын деп істеп жатырмын, ал. Асқар аға, ренжідім онда. Мен кете берейін. Ренжіме, Үлпілдек. Жоқ, болды, мен кеттім. Енді ондай-ондай болып тұрады. Сенің де... Асқар аға, сау болыңыз. Үлпілдек, бері қарай шық, жарайды. Ренжіме, жарай ма? Асқар аға. Ау. Онда бүгін кешке киноға барамыз ғой, я? Я, барамыз. Ал, жақсы, онда шығам. Жақсы, шығам ғой. Асқар аға, бірақ олай болмайды ғой. Енді Үлпілдек, анда-санда сенің де тәжірибелерің шықпайды, менің де тәжірибелерім шықпайды. Өкінішке қарайын. Тәжірибеміз болмай қалды, иә? Жарай, жақсы. Келесі эфирге міндетті түрде жақсылап дайындал, иә? Ал, жақсы. Бірақ балалар, сендер де осы атақты, мықты, өнертапқыш Үлпілдек тиін ойлап тапқан осы тәжірибемді үйде жасап көріңдер, жарай ма? Иә, мүмкін біздің балақайлар да шығатын шығар, иә? Жақсы, ал бізге хабарласқан Үлпілдек досымыз бар, соны байланысқа қосайық. Қосайық, қосайық. Алло. Алло, сәлем, досым. Досым, сен байланыстасың. Алло. Алло. Ешкім жоқ па? Я, ешкім жоқ сияқты. Досым, сәлем. Сәлем. Дауысыңды қаттырақ шығар, бізге қай өңірден хабарласып отырсың? Алло. Досым, сен байланыстасың. Сөйлей ғой. Алло. Я, өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сияқты. Я, енді мінекей бүгінгі шығарылым аяқталып қалды. Ал бүгінгі жеңіске жеткен кім? Кім деп ойлайсыз? Әрине, аса қадірлі біздің Үлпілдек Жаңғақбайқызы. Үлпілдек. Сені шын жүректен құттықтаймын. Рахмет, рахмет, Асқар аға. Иә, бүгін мен жазалайсың ба, жазаламайсың ба? Бүгін үшінші күн жеңіліп жатырсыз ғой. Солай ма? Иә. Жарайды, енді ендеше келесі бағдарламаға мен міндетті түрде өте қиын сұрақтар дайындаймын. Ал кеттік. Сондықтан сен жазалануға сен де дайын бол. Әрине, Асқар аға. Ал дәл қазір мен енді... Енді бастың аты бас қой шіркін. Су толған табақты алып шығайын. Алып шығыңыз. Ал... Бірақ сізді аяп тұрмын, Асқар аға. Мойындаймын, мен жеңілгенімді мойындаймын. Біздің себебі балалар өте ақылды, белсенді, жан жақты, сұрақтарға өте тез және еш қиналмай жауап береді. Сондықтан мен бүгін жеңілдім. Жеңілдіңіз. Иә. Ал, Үлпілдек, дайынсың ба? Дайынмын, дайынмын. Ал, бір, екі, үш.